Сәлеметсіңдер ме балалар? Қазақ тілі сабағы. Келер шақ. 110-шы сабақ. 88-89-шы бетте. Оқулықты ашып, қараймыз, мұқият боламыз балалар. Ендеше балалар, келер шақтың ережесін еске түсірейік. Келер шақ етістіктері іс-әрекеттің алдағы уақытта болатынын білдіреді. Келер шақ етістіктерінің сұрақтары: не істеймін? Не істейсің? Не істейді? деген сұрақтарға жауап береді. Мен не істеймін? Мен оқимын. Сен не істейсің? Сен жазасың. Ол не істейді? Ол тазалайды. Яғни айтқанда балалар, бұл үш шақта айтылып тұр. Есімізге түсті ме? Есімізге түсті деп ойлаймын. 27-ші жаттығу. Өлеңді мұқият тыңдап, мазмұнын айту. Ұшып келем көгімде, ұшып келем мөлдір аспан төрінде, көкте жүріп қызығамын жердегі, сонау өзім ұшқан өңірге. Анау менің асу белдерім, асқарлы тауларым мен көлдерім, туған жерден қанша биік ұшсам да, көз алдымда тұрады ылғи ол менің. Сағи Жиенбаев ағамыздың өлеңі. Ендеше балалар, осы өлеңді тыңдап болсақ, түсінгенімізді ауызша маған айтып беруге қалай қарайсыңдар? Ендеше дайын болсаңдар, жекеме шығып, өздеріңнің қаншалықты түсінгендеріңді көрсетеміз деп ойлаймын. Мен сендерді күтемін, балалар. Балалар, 28-ші жаттығу. Дәптермен жұмыс. Мақал-мәтелді жатқа жаз. Және де келер шақ етістіктерін тауып, астын сызып орындаймыз. 30-шы жаттығу. Сызбаны пайдаланып, етістіктің шақтары туралы білетіндеріңді айтамыз. Етістіктің шақтары және олардың мағыналары туралы айтып жібереміз. Балалар, 29-шы жаттығу. Үйге берілген етістіктерді үш шақта жазамыз. Сау болыңдар балалар. 29-шы жаттығу 89-шы бетте.